Ниса сүресі. Рахман. Әрі аса рахымды Алланың атымен бастаймын. Уа адамдар, бәріңді бір жаннан, бір кісіден жаратқан, һәм одан жұбын жаратып, ол екеуінен көптеген ерлер мен әйелдерді өрбітіп, жер бетіне таратқан Раббыларыңа қарсы келуден сақтаныңдар. Алла үшін деп, атын атап, бір-біріңе өтініш айтысқан Аллаға қарсы келіп, асы болудан һәм туыстық байланысты үзуден, яғни ата-ана мен туған туыстың ақсын аяқасты етуден сақтаныңдар. Шүбәсіз, Алла сендерді әрдайым көріп, бақылап тұрушы. Сондай-ақ, балиғат шағына жеткен жетімдердің мал-мүлкін өздеріне толық қайтарып беріңдер. Олардың дүниесінің жақсысын өз дүниелеріңнің жаманына айырбастамаңдар, һәм олардың мал-мүлкін өз мал-мүліктеріңе қосып алып жемеңдер. Шүбәсіз, бұлардың әрбірі үлкен күнә болып табылады. Қамқорлықтарыңа алған жетім қыздармен үйленген жағдайда, оларға әділ бола алмаудан қорықсаңдар, өздеріңе ұнаған әрі адал болған өзге әйелдердің екеуімен, үшеуімен, немесе төртеуімен үйленіп, отау құруларыңа болады. Егер бұл жағдайда да, әйелдеріңнің нәпақасын бөлуде, бәріне бірдей қарайтын әділ бола алмаудан қорықсаңдар, біреуін ғана немесе қолдарыңдағы күңдерді қанағат тұтыңдар. Әділдіктен ауытқып кетпеулеріңнің ең тиімді жолы міне осы. Үйленетін әйелдеріңе мәһрлерін, яғни қалыңдық сыйын шын көңілден тарту етіңдер. Егер олар шын көңілден сол мәһрдің бір бөлігін өздеріңе қайтып берсе, яғни оның бір бөлігін отбасының ішіп-жеміне жұмсаса, оны тәбетпен ішіп жеңдер, ас болсын. Алла тағала тіршіліктеріңнің тірегі еткен мал-пұлдарыңды, мейлі өздеріңдікі, яки аманат болсын, ақыл-есі толыспаған жандардың, кішкене балалардың, һәм мейлі ер болсын, әйел болсын, қаражатты үнемдеуді білмейтін ысырапқорлардың қолына ұстатпаңдар. Сол мал-пұлдан, немесе оны айналымға салып содан түскен қаражаттан оларды ішіп-жеммен, киім-кешекпен қамтамасыз етіңдер. Сондай-ақ оларға жылы сөз айтып, орынды ақыл кеңес беріңдер. Жетімдерді үйленетін шағына жеткенге дейін, жан-жақты бақылап, сынап бағыңдар. Егер олардың ақыл тұрғысынан толысқанына көздерің жетсе, мал-мүліктерін өздеріне тапсырыңдар. Есейгенде қайтарып алады екен деп, олардың мал-мүлкін оңды-солды шашып, талан-таражыға салмаңдар. Қамқоршылардың арасынан кімде-кім бай болса, жетімнің мал-мүлкіне тимесін. Ал қолы қысқа адам, жетімге көрсеткен қамқорлығының ақысы ретінде, оның мал-мүлкінен мұң-мұқтажын өтейтіндей ғана мөлшерде ішіп жесін. Оларға мал-мүліктерін қайтарып бергендеріңде, мұны куәгерлер арқылы куәләндіріңдер. Жауапқа тартушы ретінде бір Алла жеткілікті. Ата-ана мен ет жақын туыстардан қалған мұрадан мирасқор ер адамдардың алар үлесі болғаны сияқты, ата-ана мен ет жақын туыстардан қалған мұра мейлі аз болсын, яки көп болсын, одан мирасқор әйелдердің де алар үлесі бар. Бұл Алланың өзі тағайындаған және мирасқорларға міндетті түрде берілуі керек болған енші. Мұра бөлісу кезінде қастарыңда мұрагерлерге жатпайтын туыстар, жетімдер, пақыр міскіндер болса, мұрадан оларға да азын-аулақ беріңдер, һәм оларға жылы-жылы сөз айтып, көңілдерін аулаңдар. Адамдар арттарына өз күнін өзі көре алмайтын, шиттей жас балаларын қалдырып кетуге мәжбүр болған жағдайда, қанаты қайырылған балалары үшін қалай қорқып, қам жейтін болса, қамқорлықтарындағы жетімдердің ақсын жеуден де дәл солай қорықсын. Сондай-ақ олар бұл мәселеде Аллаға қарсы келіп, қаһарына ұшыраудан сақтансын, және мұра бөліскенде әрі жетімдермен қарым-қатынас жасағанда әрдайым жақсы һәм дұрыс сөз айтсын. Жетімдердің мал-мүлкін жеп, оларға қиянат жасайтындар,
Расында, қарындарын тек отқа толтыруда. Олар көп замаяқ, дүниенің отына мүлде мұқсамайтын, һәм қуатын бір Алладан басқа ешкім білмейтін, жалын атқан отқа түсіп, әбден шыжғырлатын болады. Балаларыңа мұра қалдырғанда, әділдіктен ауытқымауларың үшін, Алла тағала сендерге мынаны бұйырады. Ер балаға 2 қыз баланың сыбағасындай үлес беріледі. Егер барлығы қыз бала болса, һәм саны жағынан 2 немесе одан көп болса, онда оларға мирастың 3-тен 2 бөлігі тиеді. Ал жалғыз қыз болса, оған мирастың тең жарымы тиеді. Марқұмның артында бала қалса, онда артында қалған ата-анасының әрқайсысына мирастың 6-дан 1 бөлігі тиеді. Егер баласы болмай, дүние мүлкіне артында қалған ата-анасы ғана мұрагерлік етсе, анасына 3-тен 1 тиеді. Ал туған бауырлары болса, анасына 6-дан 1 бөлігі ғана тиеді. Мұндай бөліс марқұмның өсиеті орындалып, қарыздары толық өтелгеннен кейін жүзеге асады. Ата-аналарың мен балаларыңның қайсысының пайда жағынан өздеріңе жақынырақ екенін біле алмайсыңдар. Ендеше, бұл бөліс Алла тарапынан бекітілген парыз. Шүбәсіз, Алла әлим, бәрін білетін, шексіз ілім иесі, хаким, әр ісі мен әрбір үкімінде талай хикмет болған асқан даналық иесі. Уа ерлер, қайтыс болған әйелдеріңнің артында бала қалмаса, онда қалдырған мұрасының тең жарымы сендерге тиесілі. Егер арттарында бала қалса, онда сендерге қалдырған мұрасының 4-тен 1 бөлігі ғана тиеді. Мұндай бөліс олардың өсиеті орындалып, қарыздары толық өтелгеннен кейін жүзеге асады. Ал өздеріңе келсек, арттарыңда ұрпақ қалмаса, қалдырған мұраларыңның 4-тен 1 жұбайларыңа тиесілі болады. Ал егер арттарыңда ұрпақ қалса, онда жұбайларыңа мұраның 8-ден 1 ғана тиеді. Бұл бөлісте айтқан өсиеттерің орындалып, қарыздарың толық өтелгеннен кейін жүзеге асады. Егер қайтыс болған ер адамның немесе әйелдің артында қалған ата-анасы да, балалары да болмай, бір анадан туған бауыры немесе әпкесі яки қарындасы ғана болса, олардың әрқайсысына мұраның 6-дан 1 бөлігі тиеді. Ал егер бір анадан туған бауырлары мен әпке қарындастары одан да көп болса, онда олар мұраның 3-тен 1 бөлігін өзара теңдей етіп бөліп алады. Бұл бөлісте марқұмның өсиеті орындалып, қарыздары толық өтелгеннен кейін жүзеге асады. Марқұмның өсиетін орындап, қарыздары болса оларды өтеу барысында аталмыш мұрагерлердің бірде-бірі титтейде зиянға ұшырамау керек. Міне, мұраға қатысты осы үкімдер Алланың бұйрығы. Алла әлим, әрбір жанның әр ісін қалай һәм не үшін істегенін жақсы білетін, шексіз ілім иесі. Әрі халим, шалыс басқан құлдарын бірден жазаламай, тәубеге келуіне мұрсат беретін өте сабырлы. Бұлар Алланың белгілеген шекарасы. Кімде-кім Аллаға және елшісіне бағынса, Алла оны жайқалған жасыл бауларының астынан және зәулім сарайларының түбінен өзендер ағып жататын жәннат бақшаларына кіргізеді. Олар сонда мәңгі бақи қалып, бақытты ғұмыр кешеді. Ең үлкен жетістік, ең зор табыс міне осы. Ал кімде-кім Аллаға және пайғамбарына қарсы келіп, оның белгілеген шекарасынан асатын болса, оны ішінде мәңгі бақи қалатын жан түршігерлік жалын атқан отқа тастайды. Сөйтіп оның сыбағасы өзін қор қылатын азап болмақ. Әйелдеріңнің арасынан азғындық, яғни зина жасағандарға қатысты оқиға қалада болса 1 айдың ішінде, ауылдық жерде орын алса, ең көп 6 ай ішінде өз араларыңнан 4 ер адамды куәға тартуларың керек. Егер олар куәлікке жүріп, оқиғаның болғанын растаса, онда әйелдеріңді ажалы жеткенше, не болмаса,
Алла оларға қатысты басқа бір жол көрсеткенге дейін үйде қамап ұстаңдар. Араларыңнан зина жасаған ер мен әйелді ауыр сөздермен айыптап, сөгіп, немесе таяққа жығып жазалаңдар. Егер олар тәубесіне келіп, түзелетін болса, жазалауды тоқтатып, жайына қоя беріңдер. Шүбәсіз, Алла тәуәп. Істеген күнәлар үшін өкініп, тәбаға келген құлдарының тәубесін қабыл алушы. Рахим, тәубе етіп, өзіне бет бұрған мүмін құлдарына ерекше мейірімді. Әйтсе де, Алла қабыл алуды уәде еткен тәубе, жамандықты бір сәт нәпсіге еріп білместікпен істегеннен кейін, оның күнә екенін білген бойда, дереу тәубе етіп, Аллаға бет бұрғандардың тәубесі. Міне солардың тәубесін Алла міндетті түрде қабыл алады. Алла әлим, құлдарының ниетін, қай істі не үшін істегенін жақсы білетін, шексіз ілім иесі. Хаким, әрісі мен әрбір үкімінде талай хикмет жатқан асқан даналық иесі. Әйтпесе, күнәнің түр-түрін істеп жүріп, ажалы жетіп, жаны алқымына келгенде, мен енді тәубеме келдім дейтіндердің, және кәпір күйінде өлгендердің тәубесі қабыл болмайды. Біз олар үшін жан төзгісіз азап дайындап қойдық. Уа иман келтіргендер, дүниеден озған жақындарыңның әйелдерін, яғни мұраға қалған дүниедей көріп, қаламаса да әмеңгерлік жолмен иелену, мәһірлерін бермей, өздеріңе некелеп алу, немесе қалың мал алу үшін басқаларға мәжбүрлеп қосу адал іске жатпайды. Сондай-ақ, ашық түрде азғындық, яғни зина жасап, ауыр күнә арқаламайынша, өз әйелдеріңе қалыңдық сыйы ретінде берген мәһірлеріңнің бір бөлігін қайтарып алуды көздеп, орынсыз қысым көрсету арқылы, оларды ажырасуға мәжбүрлеулерің де адал іске жатпайды. Жұбайларыңмен жақсы қарым-қатынаста болыңдар. Егер оларды ұнатпай қалсаңдар, сабырлылық танытыңдар. Қайдан білесіңдер? Бәлкім, Алла сендер ұнатпаған нәрсенің артын қайырлы қылып, көптеген жақсылыққа ұластыруды қалайтын шығар. Егер әйелдеріңмен ажырасып, орнына басқа әйел алып, төсек жаңғыртуды қаласаңдар, ажырасқан әйелдеріңе кезінде үйіп төгіп мәһір берген болсаңдар да, одан еш нәрсе, бір сабақ жіп дағы алмаңдар. Әлде оны қайтарып алу үшін, әйелдеріңе зина жасады деп, жала жауып, көрер көзге күнә арқаламақсыңдар ма? Расында сендер, бір төсекте қосылып, бір-біріңмен соншалық жақындастыңдар, һәм некелескенде әйелдерің сендерден құқығын аяқасты етпеуге қатысты берік уәде алған еді. Ендеше, берген сыйларыңды қалай қайтарып алмақсыңдар? Бұрынырақта, яғни надандық дәуірде болған істің жөні бөлек. Ал, бұдан былай, әкелеріңмен және аталарыңмен некелескен әйелдерді алушы болмаңдар. Расында, бұл Алланың қаһарына ұшырататын арсыздық һәм өте жиіркенішті жол жоралғы. Уа мүміндер, сендерге өз аналарыңмен, туған қыздарыңмен, әпке қарындастарыңмен, әкелеріңнің әпке қарындастарымен, аналарыңның әпке сіңлілермен, туған бауырларыңның қыздарымен, туған әпке қарындастарыңның қыздарымен, сүт аналарыңмен, емшектес әпке қарындастарыңмен, қайненелеріңмен және қолдарыңдағы өгей қыздарыңмен некелесу харам етілді. Ал, жар төсегінде қосылмай тұрып, ажырасып кеткен әйелдеріңнің қыздарына үйленсеңдер, күнә арқаламайсыңдар. Сондай-ақ сендер үшін бел балаларыңның жұбайларына үйлену һәм апалы сіңілі екі қызды бірдей әйелдікке алу харам етілді. Бұдан бұрын, яғни надандық дәуірінде болар іс болды. Өйткені Алла ғафур, құлдары қанша жерден күнәға батса да, тәубелеріне келген жағдайда өте кешірімді. Рахим, әсіресе мүмін құлдарына ерекше мейірімді. Сондай-ақ, өзгелердің адал жарлары да сендер үшін харам. Алайда,
соғыс жағдайында тұтқынға түсіп, күйеулерінен қол үзіп қалған күңдеріңнің жөні бөлек. Міне мұның бәрі сендерге парыз етілген Алланың үкімдері. Ал енді сендерге махрам болған аталмыш әйелдердің тысындағы әйелдерге нәпсіге бой алдырып, зина жасамау, ар тазалығын сақтау шартымен мал пұлдарыңнан мәһір беріп үйлену адал етілді. Ендеше аталмыш әйелдермен көңіл қосып, қызығын көргілерің келсе, ақыларын, яғни мәһірлерін, қалыңдық сыйларын беріңдер. Бұл сендер үшін парыз. Алайда мәһірді тағайындап қойғаннан кейін өзара келісе отырып, оның мөлшерін азайту немесе көбейту арқылы бір-біріңді разы етсеңдер, күнә арқаламайсыңдар. Шүбәсіз, Алла алим, бәрін білетін шексіз ілім иесі, хаким, әр ісімен, әрбір үкімінде талай хикмет жатқан асқан даналық иесі. Араларыңнан азат мүмін әйелдерді алуға дәулеті жетпегендер, иеліктеріңдегі мүмін күңдерге үйлене алады. Алла иман тұрғысынан дәрежелеріңді жақсы білет, және сендерді имандарыңа қарап бағалайды. Уа мүміндер, мейлі азат, мейлі құл болыңдар, бәріңде адам баласы, һәм бір үмбетсіңдер. Ендеше, күң болса да, нәпсі құмарлыққа бой алдырып, ешкіммен ашына жай болмайтын адал, арлы әйелдермен қожайындарының алдынан өтіп, мәһірлерін ғұрыпқа сай беру арқылы некелесіңдер. Егер олар күйеуге шыққаннан кейін азғындыққа барып, біреумен зина жасаса, оларға азат әйелге кесілетін жазаның тең жарымы беріледі. Күңдерге үйлену үкімі, араларыңдағы нәпсіге бой алдырып, зина жасап қоюдан қорыққандар үшін. Ал егер өздеріңе сенімді болып, сабырлылық танытсаңдар, бұл өздерің үшін әлде қайда қайырлы болмақ. Алла ғафур, құлдары қанша жерден ауыр күнәға батса да, тәубеге келген жағдайда өте кешірімді. Рахим, әсіресе мүмін құлдарына ерекше мейірімді. Алла сендерге адал мен арамды, жақсы мен жаманды ашық баяндауды, сендерді бұрынғы ізгі жандардың сара жолына салуды, һәм күнәларыңнан арылтып, тәубелеріңді қабыл етуді қалайды. Алла әлим, бәрін білетін шексіз ілім иесі, хаким, әр ісі мен әрбір үкімінде талай хикмет болған асқан даналық иесі. Алла адал мен арамды, жақсы мен жаманды ашық көрсетіп, сендерді күнә атаулыдан арылту арқылы тәубелеріңді қабыл алуды қалайды. Ал нәпсіге еріп, әйел, шен-шекпен, атақ-абырой, мал дүние сынды нәпсі құмарлықтарының соңына түскендер болса, сендердің тура жолдан мүлдем тайып, құрдымға құлағандарыңды қалайды. Алла сендердің жүктеріңді, яғни сендер үшін дінді жеңілдеткісі келеді. Өйткені адам баласы өте әлсіз болып жаралған, яғни осал тұстары өте көп. Сондықтан ол Алланың қолдауынсыз нәпсіге, азғырушы шайтанға өз бетімен төтеп бере алмайды. Уа иман келтіргендер, бір-біріңнің мал дүниелеріңді арам жолмен жемеңдер. Ал өзара келісіп, ризашылықпен жасаған сауда-саттықтың жөні бөлек. Сондай-ақ, бір-біріңді өлтірмеңдер. Шүбәсіз, Алла сендерге өте мейірімді. Кімде-кім осы айтылғандарда қасақана істеп, шектен шығып, өзіне һәм өзгелерге қиянат жасайтын болса, біз оны шыжғырып азаптау үшін қуатын Алладан өзге ешкім білмейтін алапат отқа тастаймыз. Бұл Аллаға бұйым емес. Уа мүміндер, тыйым салынған ауыр күнәлардан бойды аулақ ұстаңдар. Өзге күнә қателіктеріңді жасырып, кешеміз, һәм сендерді сый-құрметке толы керемет мекенге жайғастырамыз. Сондай-ақ, Алланың кейбіріңе басқаларға қарағанда молынан берген байлық, атақ-абырой, мансап, сұлулық сынды дүниелік нәрселерге аңсарларың аумасын. Біреудің несібесіне қызығамын деп, күншілдік дертіне шалдығып, Алланың жазғанына қарсы келіп жүрмеңдер. Егер
адамдардың істегенсіне, еткен еңбегіне қарай алар сыбағасы, сауабы мен күнәсі болғанындай, әйелдердің де істегенсіне, еткен еңбегіне қарай алар сыбағасы, сауабы мен күнәсі бар. Ендеше, не тілесеңдер де, тиісінше дұға әрі адал еңбек етіп, Алланың шексіз шарапатын тілеңдер. Шүбәсіз, Алла бәрін білет, һәм әрісін біліп істейді. Ата-ана мен өзге де жақын туыстар дүние салғаннан кейін, артында қалған мұраға иелік ететін мұрагерлер тағайындадық. Сондай-ақ, исламнан бұрын мұрагерлік мәселесінде ант беріп өзара серт байласып, өздеріңе мұрагер қылған адамдардың да тиісті сыбағасын беріңдер. Шүбәсіз, Алла барлық нәрсеге, соның ішінде барлық істеріңе әрі берген серттеріңе куә болушы. Әйелді нәпақамен қамтамасыз ету, қорғау және тәрбиелеу ер адамның міндеті болғандықтан, нағыз ерлер әйелдерге басшы һәм қорған. Мұның себебі, Алланың кей адамдарды кейбіреуінен басқару, қорған, қамқор болу сынды мәселелерде артық, әрі қабілетті етіп жаратқандығы, сондай-ақ, ер адамдардың әйелдеріне мәһір беру һәм отбасының нәпақасын табу сынды қаржы қаражат жауапкершілігін арқалағандығы, ал ізгі әйелдер Аллаға толық мойын сұнатын және ерлерінің алдындағы міндеттерін қалтқысыз орындайтын, сондай-ақ Алла олардың құқығын қалай қорғаған болса, олар да дәл солай ерлері қастарында болмаған кезде де, ерлерінің құқын аяқасты етпей, ар-ұяттарын, отбасылық сырларды, отбасына тән абырой мен ерлері тапқан мал дүниені лайықты түрде сақтай білетін жандар. Әйелдеріңнің қыңырлыққа басып, бағынбай кетуінен қорықсаңдар, оларға алдымен насихат айтыңдар. Айтылған насихаттан нәтиже шықпаса, олардан бөлек жатыңдар. Сонда да қыңырлығын қоймаса, бір жеріне зақым келтіріп алмай, ақырындап ұрыңдар. Егер түзеліп мойын сұнса, оларға жамандық жасаудың жолын іздемеңдер, әрі не болса соны желеу етіп, оларды ренжітпеңдер. Біліп қойыңдар, Алла Әли, бәрінен биік, кәбир, асқақ һәм ұлы. Ал егер ерлі зайыптылардың ажырасып кетуінен қорықсаңдар, ер адамның өз жұртынан бір әділ төреші, сондай-ақ әйелдің төркінінен де бір әділ төреші тағайындаңдар. Бұл екеуінің ниеті оларды жарастыру болса, сөзсіз Алла тағала оларды қайта табыстырады. Шүбәсіз, Алла Әлим, бәрін білетін шексіз ілім иесі, Хабир, барлық нәрседен толық хабардар болушы. Бір Аллаға құлшылық жасап, оған еш нәрсені серік етіп қоспаңдар, ата-аналарыңа жақсылық жасаңдар. Сондай-ақ жақын туыстарыңа, жетімдерге, кедей-кепшікке, жақын көршілеріңе, алыс көршілеріңе, сапарлас немесе жақын жолдастарыңа, елінен жырақта жүрген мұқтаж жолаушыларға және қоластыларыңдағы құлдарың мен күңдеріңе жақсылық жасаңдар. Шүбәсіз, өзін әлде қандай көретін мақтаншақты Алла жақсы көрмейді. Өздері сараңдық қылып, һәм өзгелерге де сараңдықты бұйыратындар, сондай-ақ Алланың өздеріне шексіз шарапатымен берген мал дүние және білім сынды нығметтерін жасыратындар бар ғой. Сондай-ақ Алланың өздеріне шексіз шарапатымен берген мал дүние және білім сынды нығметтерін жасыратындар бар ғой. Міне, біз ондай кәпірлер үшін қор қылатын азап әзірледік. Мал мүлкін ел жұртқа көз қылып көрсету үшін риямен жұмсайтын және Аллаға һәм ақирет күніне иланбайтындарды да Алла жақсы көрмейді, һәм олар үшін де қорқынышты азап әзірленеді. Кім-де-кім шайтанды жақын жолдас тұтса, ол қандай жаман жолдас десеңші. Егер олар Аллаға һәм ақирет күніне иман келтірсе, сондай-ақ Алланың өздеріне берген ризық несібесінен ізгі жолда ешкімге көз қылмай, риясыз жұмсаса, одан қандай зиян шегереді? Алла оларды өте жақсы біледі. Шүбәсіз,
Алла ешкімге мысқалдайда қиянат жасамайды. Қиянат жасау бұлай тұрсын. Шын көңілден жасалған бір ғана жақсылықтың өзін сауап тұрғысынан еселеп көбейтеді де, соны істеген құлын өз тарапынан үлкен сый сияпатқа бөлейді. Уа Расулым, әр үмбеттен, сол үмбеттің істеріне һәм оларға хақ діннің жеткендігіне куә болатын бір куәгер, яғни пайғамбар шығарғанымызда, сондай-ақ сені де мыналарға, яғни үмбетіңе, әсіресе араларыңдағы кәпірлер мен мұнафықтарға қарсы куәға тартқанымызда, адамдардың жағдайы не болар екен? Сол күні өмір бойы күпірлікте қасарысып, ақырында кәпір болып өлген, әрі Алла елшісіне қарсы шыққандар, істеген бүкіл күнәларымен бірге құрып, жермен жексен болуды қалайды. Алайда олар хақ дінге, пайғамбарға қарсы айтқан бірде-бір сөзін де, істеген бірде-бір әрекетін де Алладан жасыра алмайды. Уа иман келтіргендер, мас, немесе ұйқылы ояу кездеріңде өздеріңнің не айтып тұрғандарыңды білетіндей естеріңді жиғанға дейін намазға жақындамаңдар. Сондай-ақ, жолаушылықты есепке алмағанда, бой дәреттерің бұзылғанда, толық жуынғанға дейін намазға жақындамаңдар. Ал егер науқас, немесе жолаушы болсаңдар, яки үлкен дәретке отырып келгеннен, не болмаса әйелмен төсек қатынасына түскеннен кейін жуынатын су таба алмасаңдар, таза жерге таяммум соғып, яғни алақандарыңды таза топыраққа соғып, сонымен беттеріңді және қолдарыңды сипаңдар. Шүбәсіз, Алла афу, құлдарына әрдайым кеңшілік әрі жеңілдік жасаушы, һәм ғафур, құлдары қанша жерден ауыр күнәға батса да, тәубелеріне келген жағдайда өте кешірімді. Кітаптан өздеріне жеткілікті үлес тигендерді, яғни иләһи кітапты оқу арқылы, хақ іліммен сусындап, біраз нәрседен хабардар болғандарды көрдің бе? Әрдайым тура жолды бұлай қойып, адасушылықты сатып алып жүргендері жетпегендей, сендердің де тура жолдан тайып, адасқандарыңды қалайды. Алла дұшпандарыңды өте жақсы біледі. Ендеше сендерге жанашыр, қамқор дос, әрі медеткер ретінде бір Алла жеткілікті. Яһудилердің арасында сөзсіз мағынасы мен қалыбын өзгертіп, кей сөздерді әдейі бұрмалап айтатындар бар. Олар естідік, әрі мойынсұндық деп айтатын жерде естідік, және бағынудан бас тарттық, бізге құлақ асыңыз деп айтқан сияқтанып, бізді тыңда, сөз тыңдамағыр, және бізге де көңіл бөлесің бе, немесе әй біздің бақташы, бізге бас көз бол деген мағынаны да білдіретін екі ұшты сөзді қолданып, іштерінен екінші мағынаны меңзеп, рағина деп айтады. Олар бұл сөздерді дінге тіл тигізіп, мазақтау пиғылымен әдейі бұрмалап айтады. Егер олар керісінше, естідік, әрі мойын сұндық, бізге құлақ асыңыз, және бізге де көңіл бөлесіз бе деп айтса, өздері үшін әлде қайда жақсы һәм дұрыс болар еді. Алайда, күпірлікте қасарысқандықтан Алла оларды рахымынан аластап, лағнеттеді. Сондықтан, олардың аз ғана бөлігін қоспағанда, басым көпшілігі иман келтірмейді. Немесе, тиіп қашты түрде ғана иман келтіреді. Әй кітап иелері, бір қатар жүздерді қас, көз, мұрын және ауыздан жұрдай етіп, теп-тегіс қылып жіберместен, немесе сенбі күннің қасиеттілігін құрметтегендерді маймылға айналдырып лағнеттегеніміздей, оларды да рахмымыздан аластап, адам кейпінен айырмай тұрғанымызда, өздеріңдегі тәуратты, яғни әу бастағы бұрмаланбаған күйін растаушы ретінде түсіргенімізге, яғни Құранға иман келтіріңдер. Алланың әмірі міндетті түрде орындалады. Ал Алла өзіне серік қосқанды әсте кешірмейді. Ал одан өзге күнәларды істеген құлдарынан қалағанын кешіреді. Кім-де-кім
Аллаға өзгелерді серік етіп қосса, сұмдық жала жапқан әрі өте ауыр күнәға батқан болады. Өздерін күнәдан ада, жүректерін пәк санайтындарды, яғни, бір Алланың ең жақын достары әрі сүйікті, біз санаулы күндерден басқа азап шекпейміз дейтіндерді көрдің бе? Жоқ. Алла құлдарының жүрегін, һәм істерін бәрінен де жақсы біледі. Қалағанын күнәдан ада, пәк етеді. Және ешкімге титтей де әділетсіздік жасалмайды. Қарашы, Алланың атымен қалай өтірік айтып жала жабуда. Осының өзі анық күнә ретінде оларға жеткілікті. Кітаптан өздеріне жеткілікті үлес тигендерді, яғни иләһи кітапты оқу арқылы хақ іліммен сусындап, біраз нәрседен хабардар болғандарды көрдің бе? Олар жалған құдайларға және тағутқа, шайтанға немесе хақ дінге қарсы жалған діндер, теріс жолдар немесе жүйелер ойлап тауып, ел жұртты соған түсіруге мәжбүрлейтін зұлым күштерге иман келтіреді. Һәм мұнымен қоймай, кәпірлер жайлы, бұлар мұсылмандарға қарағанда тура жолды ұстанады деп айтады. Міне солар Алланың рахымынан аласталып, лағнетіне ұшырағандар. Алла кімді рахымнан аластап лағнеттесе, оған қол ұшын беріп, азаптан құтқаратын ешкімді де таба алмайсың. Әлде олардың жер мен көктің бар байлығы мен билігінен алар үлесі бар ма? Олай болған күнде олар сараңдықтан адамдарға түк те бермейді. Әлде олар Алланың шексіз шарапатымен пенделеріне, Мұхаммедке және оның қауымына берген нығметтерін қызғана ма? Иә, біз кезінде Ибрахим әулетіне де кітап пен хикмет бердік. Сондай-ақ оларға мол байлық пен зор билік нәсіп еттік. Олардың бір бөлігі оған, яғни Ибрахимге иман келтірді. Енді бір бөлігі болса, одан сырт айналып, ел жұрттың оған иман келтіруіне кедергі жасауда. Ондайларға сазайларын беру үшін жаһаннамның жалын атқан оты әбден жеткілікті. Міне, осылайша, аяттарымызды мойындамай, күпірлік қылғандарды күндердің күнінде қуатты, бұл дүниедегі от атаулыдан әлде қайда күшті, алапат отқа тастаймыз. Сол жерде олар үздіксіз азап тарту үшін терісі әбден күйіп, шыжғырылған сайын орнына жаңа тері қаптап отырамыз. Шүбәсіз, Алла азиз, ұлы, бәрінен үстем, хаким, әрісі мен әрбір үкімінде талай хикмет болған асқан даналық иесі. Ал иман келтіріп, өздерін һәм қоғамды түзетуге бағытталған игілікті істер атқарғандарды ішінде мәңгі бақи қалып, бақытты өмір сүретін, жайқалған жасыл бауларының арасынан және зәулім сарайларының түбінен өзендер ағып жататын жәннат бақшаларына кіргіземіз. Жұмақта олар үшін пәк жұбайлар бар. Сондай-ақ оларды жұмақтың әсте түгесілмейтін, нығметтерге толы болған, жанға жайлы самалдай көлеңкесіне саялатамыз. Алла сендерге аманаттарды иелеріне қайтаруды және адамдар арасында билік айтқандарыңда әділ үкім шығаруды бұйырады. Міне осылайша Алла сендерге қандай керемет насихат айтуда. Шүбәсіз, Алла сәмиғ, айтқан сөздерің мен үкімдеріңнің бәрін естуші, һәм басир, не істеп не қойып жүргендеріңнің бәрін көруші. Уа иман келтіргендер, Аллаға қалтқысыз бағыныңдар, елшіге бағыныңдар, сондай-ақ өз араларыңнан, өздерің сияқты мүмін болған басшыларыңа бағыныңдар. Егер Аллаға және ақирет күніне иман келтірген болсаңдар, қандай да бір мәселе төңірегінде өзара келісе алмай таласып қалғандарыңда, Аллаға және Алла елшісіне жүгініңдер. Солай істегендерің өздерің үшін әлде қайда қайырлы, һәм ақыры да анағұрлым
жақсы болады. Уа Мұхаммед, саған түскен Құранға һәм өзіңнен бұрын түскен иләһи кітаптарға сенеміз деп, көлгірсейтіндерді көрдің бе? Міне, солар араларындағы дау-дамайды шешу үшін тағутқа, шайтанға, жалған құдайларға, ел жұртты Алланың ақ жолынан тайдырушы зұлым күштерге жүгінгісі келеді. Әйтсе де оларға одан сырт айналу, оны мойындамау бұйырылған еді. Ал шайтан болса, оларды әбден азғырып, хақ жолдан бір жолата тайдырғысы келеді. Егер оларға, қане келіңдер, Алла түсірген Құранның және Алла елшісінің билігіне жүгініңдер делінсе, ол екіжүзділердің өзіңнен одан сайын безінгенін көресің. Ал егер Құранға да, өзіңе де жүгінбей өз бетінше әрекет етіп, соңынан өз қолдарымен істеген күнә қателіктерінің жазасы ретінде, бастарына қандай да бір бәле келсе, қалай ғана дәті барып түк болмағандай алдыңа келіп, Алланың атымен ант ішіп, расында, біз тек жақсылық жасауды, һәм адамдарды жарастырып, табыстыруды қалаған едік деп айтады. Алла олардың жүрегінде, көкірегінде не бар екенін жақсы біледі. Ендеше олардың жағымсыз қылықтарына көңіл аударма. Тек салихалы насихат айт. Һәм оларға қатты әсер ететін, өздерінің қандай екенін танытып, жетесіне жеткізетін әсерлі сөздер айт. Біз бір жерге пайғамбар жіберген болсақ, Алланың рұқсатымен оған бойұсынылсын, сөзіне құлақ асылсын деп қана жібердік. Егер олар күнәға бату арқылы, өз-өздеріне қиянат жасаған кезде, алдыңа келіп, Алладан кешірім тілесе, сондай-ақ, Алла елшісі де олар үшін кешірім тілесе, олар Алланың тәуәп, тәубелерді қабыл етуші, әрі Рахим, өзіне бет бұрған құлдарына ерекше мейірімді екенін сөзсіз көрер еді. Жоқ, Раббыңның атымен ант етейін, олар өз араларында туындаған дау-дамайды оңтайлы шешу үшін сенің билігіңе жүгініп, әрі шығарған үкіміңе іштей де болса наразылық танытпастан, өзіңе толық бойсұнбайынша иман келтірмек емес. Егер оларға күнәларыңнан арылу үшін майданға аттанып, Алла жолында бастарыңды өлімге тігіңдер, немесе атамекендеріңді тастап шығыңдар, хақ жолында қоныс аударыңдар деп бұйыратын болсақ, олардың арасынан ат төбеліндей аз ғана адамнан басқасы мұны орындамас еді. Егер олар өздеріне айтылған уағыз насихат бойынша жүріп тұрғандарында өздері үшін қайырлы һәм имандары да әлде қайда берік болар еді. Біз де өз тарапымыздан оларды орасан зор сый-сияпатқа бөлер едік, һәм тура жолға салар едік. Кім-кім Аллаға және Расулына тиісінше мойынсұнса, міне солар пейіште Алланың шексіз нығметіне бөленген пайғамбарлармен, пайғамбарлардың ең жақын достары сыддықтармен, шейіттермен және сенімі, ниеті, ойы, сөзі һәм іс-әрекеті түзу болған ізгі жандармен бірге болады. Бұлар қандай керемет жолдастар десеңші. Бұл Алланың шексіз шарапаты. Бұған кімнің лайық екенін, лайық болған жандардың қадір қасиетін Алланың білгені әбден жеткілікті. Уа иман келтіргендер, дұшпанға қарсы сақтықтың барлық шараларын жасап, өте сақ болыңдар. Жорыққа, жағдайға қарай кішігірім жасақтарға бөлініп, немесе жаппай аттаныңдар. Араларыңда жорыққа шығуға мүлдем асықпайтындардың бары анық. Егер жорықта жүріп, бастарыңа қандай да бір жамандық келсе, ондай екіжүзділер Алла жарылқап олармен бірге болғаным қандай жақсы болды дейді. Ал егер сендерге Алланың шарапаты тиіп, жеңіске жетіп, олжаға кенелсеңдер, бұрын соңды араларыңда таңсық болмағандай, сендермен бірге өмір сүрмегендей, соның салдарынан сендермен бірге жорыққа шыға алмай қалғандай, шіркін, мен де солармен бірге болып, жеңіске жетіп,
мол олжаға кенелгенімде ғой деп ақырат. Ендеше, дүниенің фәни тіршілігін қиып, ақиретті сатып алғандар, яғни дүниенің қу тіршілігін ақиреттің мәңгілік тіршілігіне айырбастағандар дін үшін, ақиқат үшін, адамзат үшін, отан үшін, ел үшін, Алла жолында соғыссын. Кім Алла жолында соғысып, жау қолынан қаза тауып, шейіт болса, немесе жеңіске жетіп, ғази атанса, қалай болған күнде де біз оны ақиретте зор сый-сияпатқа бөлейміз. Сендерге не көрінген? Жазықсыз жапа шегіп, уа Раббымыз, бізді халқы залым болған мына ауылдан алып шығып құтқара көр. Өз тарапыңнан бізге бір қамқоршы жібере көр. Сондай-ақ өз тарапыңнан бізге қол ұшын берер, медеткер жолдай көр деп жалбарынған қауқарсыз, шарасыз бір қауым ер, әйел һәм бала-шаға үшін Алла жолында неге соғыспайсыңдар? Иман келтіргендер. Алла жолында ақиқат һәм әділдік үшін соғысат, ал күпірлік қылғандар болса, тағуттың, шайтанның, жалған құдайлардың, ел жұртты Алланың ақ жолынан қақпайлап, тайдырушы зұлым күштердің жолында соғысат. Ендеше, шайтанның жақтастарымен соғысыңдар, біліп қойыңдар. Шайтанның айла шарасы расында тым әлсіз. Оларға, яғни, бейбіт күнде алақанға түкіріп, бізге соғысуға қашан рұқсат етіледі деп отырғандарға, соғыс отын тұтатпаңдар, намазды кемеліне жеткізіп, үзбей, әрі уақытылы оқыңдар, зекетті толық беріңдер деген едік. Міне енді соларды көрдің бе? Оларға соғысу парыз етілгенде, бір бөлігі адамдардан, дұшпаннан, Алладан қорыққандай, тіпті одан да қатты қорқып, уа Раббымыз, бізге соғысты неліктен парыз қылдың, оны сәл кешеуілдете тұрсаң болмас па еді дейді. Ендеше, ондайларға бұл дүниенің қызығы болмашы ғана. Ал ақиретке келсек, ол Аллаға тиісінше тағзым ететін, оған қарсы келіп, асы болудан барынша сақтанатын тақуа жандар үшін әлде қайда қайырлы болмақ. Онда сендерге мысқалдай да әділетсіздік жасалмайды. Әркім өзіне тиесілі сауабын, яки жазасын толық алады деп айт. Қай жерде болсаңдар да, тіпті ең берік қамалдардың ішінде болсаңдар да, немесе көктегі жұлдыздарға барып паналасаңдар да, өлім сендерге жетеді. Уа Мұхаммед, олар екі жүзділер. Қандай да бір жақсылыққа кенелсе, бұл Алладан келді дейді. Ал бастарына қандай да бір жамандық келсе, бұл сенің кесіріңнен дейді. Оларға бәрі де бір Алладан деп айт. Бұл қауымға сөз ұқпайтындай не болған өзі? Уа адам баласы, саған нәсіп болған әрбір жақсылық Алладан, ал басыңа келген әрбір жамандық өзіңнен. Уа Расулым, біз сені адамдарға елші ретінде жібердік. Бұған куә ретінде бір Алла жеткілікті. Кім Алла елшісіне бағынса, шүбәсіз Аллаға бағынғаны. Ал кім бағынудан бас тартып, одан сырт айналса, уа Расулым, көңіліңе алма. Біз сені оларға төбелерінен төніп, әрдайым бақылап күзетіп тұратын қорушы етіп жіберген жоқпыз. Екі жүзділер сенің алдыңа келгенде, ләббәй, әміріңе құлдық дейді. Ал қасыңнан былай шыққаннан кейін, олардың бір тобы түнделетіп айтқан сөздеріне кереғар жоспарлар құрады. Алла олардың астыртын құрған жоспарларын жазып алуда. Сондықтан оларға, яғни олардың қандай қитұрқы қылығына көңіл аударма. Кінәлары мен арам ниеттерін беттеріне баспай-ақ қой. Оның орнына бір Аллаға арқа сүйеп тәуекел ет. Алла қамқоршы һәм сенімді өкіл ретінде саған жеткілікті. Олар Құранға терең ой жүгіртіп, оны лайықты түрде түсінуге тырыспай ма? Егер ол Алладан басқа біреуден келгенде,
онда олар міндетті түрде оның ішінен талай қайшылықтар табар еді. Оларға ел қауіпсіздігіне қатысты яки үрейлі хабар жетсе, оның анық-қанығына жетпестен өсек тарату, немесе елді дүрліктіріп, шырқын бұзу ниетімен жарияға жар салады. Егер олар оны алдымен Алла елшісіне, немесе араларындағы билік тізгінін ұстағандарға мәлімдесе, солардың арасындағы істің мән-жайын зерделеп, пайымдай алатындар, ол хабардың нені меңзейтінін бірден аңғарар еді. Егер Алланың сендерге деген шексіз шарапаты мен мейірімі болмағанда, басым көпшілігің шайтанға еріп кетер едіңдер. Ендеше, уа Мұхаммед, сен айрандай ұйыған ел ішіне лаң салып, елдің шырқын бұзатын бүлікшілдермен Алла жолында аянбай соғыс. Сен бұл мәселеде өзіңе ғана жауаптысың, сондықтан бұған енжар қарайтындарға көңіл аударма. Мүміндерді де Алла жолында бүлікшілермен соғысуға құлшындыр. Бәлкім Алла сол арқылы күпірлікте қасарысқандардың арынын басып, күшін әлсіретер. Алла тым күшті, жазасы да тым қатты. Кімде-кім бір жақсы іске дәнекер болса, сол жақсылықтың сауабынан оның да алар үлесі бар. Ал кім бір жаман іске дәнекер болса, оның да сол жамандықтан алар сыбағасы бар. Алла бәрін көріп, бақылауда. Һәм қалаған нәрсесін істей алатын шексіз құдірет иесі. Уа мүміндер, сендерге сәлем беріліп, игі ниет білдірілгенде, сендер одан да артық ниет білдіріп, одан жақсы сәлем беріңдер. Немесе, жоқ дегенде дәл солай сәлем қайтарыңдар. Біліп қойыңдар, Алла барлық нәрсені жіпке тізіп есепке алуда, һәм бәрінің тиісті қарымын қайтарады. Бір Алладан басқа құдай жоқ. Шүбәсіз, ол күмәнсіз орындайтын қиямет күні барлығыңды бір жерге, ғарасат майданына жинайды. Алладан асқан шыншыл бар ма? Уа мүміндер, сырттай мұсылман болып көрінгенмен, мүшриктермен ауыз жаласқан 200-лерге қатысты үкім шығару, оларға қарсы қандай ұстанымда болу мәселесінде екі топқа бөлінгендерін қалай? Көрмейсіңдер ме? Істеген мұншама күнәлары себепті Алла оларды кері кетіріп, күпірлікке қайтарды. Әлде сендер Алланың адастырғанын тура жолға салғыларың келеме? Алла қайсы бір құлын, яғни оның өзі тілеп алған, теріс жолға салып адастырса, сен оған әсте күпірліктен құтылатын жол тауып бере алмайсың. Олар өздері қалай күпірлік қылса, сендердің де дәл солай күпірлік қылып, өздерімен бірдей болғандарыңды қалайды. Ендеше олар Алла жолындағы ұлы көшке қосылып, қоныс аудармайынша, ешбірін дос тұтпаңдар. Егер олар Алла жолында хижрет етуден үзілді-кесілді бас тартса, һәм сендерден сырт айналып, кәпірлермен ауыз жаласып, аяқтарыңнан шалуды қоймаса, онда оларды қолға түсіріңдер, һәм қолдарыңа түскен жерде өлтіріңдер. Олардың ешбірін өздеріңе дос тұтпаңдар, көмекші етіп те алмаңдар. Тек өздеріңмен бейбіт келісімге келген қауымды, пана тұтқандардың немесе сендермен де өз қауымына қарсы да соғысқысы келмей, бейтараптықты ұстаған күйде алдарыңа келгендердің жөні бөлек. Алла қаласа, оларға батылдық беріп, сендерге қарсы айдап салар еді де, олар да сендермен соғысар еді. Ал егер олар сендерге соқтықпай, аулақ жүрсе, һәм бейбіт бітімге келуді ұсынса, онда Алла оларға қастандық жасауларыңа жол бермейді. Сондай-ақ, сендерден де, кәпір болған өз қауымынан да сақтануда, қара бастарының амандығын көксейтін тағы бір топты, яғни 200-лерді кездестірсеңдер, бұлар қай кезде де бүлік шығаруға,
сендерге қастандық жасауға шақырылса, соған еліріп, бірден кірісіп кетеді. Егер олар сендерден аулақ жүрмесе, бейбіт бітімге келмесе, әрі қолдарын сендерге қастық қылудан тыймаса, оларды қолға түсіріңдер, һәм қолдарыңа түсірген жерде көздерін жойыңдар. Міне, осылайша, өздеріңе жасаған қиянаттары мен опасыздықтары үшін, сендерге оларға қарсы қатаң шара қолдануға нақты рұқсат әрі толық өкілеттік бердік. Алайда, естеріңде болсын, мүмін бауырын қателікпен, немесе абайсызда болмаса, қасақана өлтіруіне жол жоқ. Кім, бір мүмінді байқамай өлтіріп қойса, бір мүмін құлды азат етуі, һәм марқұмның отбасына құн төлеу керек. Алайда олар өздеріне төленетін құнды садақа етіп, одан бас тартса, оның жөні бөлек. Егер абайсызда мүміннің қанын жүктеген кісі сендерге қас қауымның өкілі, бірақ өзі мүмін болса, оның бір мүмін құлды азат етуі керек. Ал егер өлген мүмін сендермен бейбіт келісімге келген, мұсылман емес қауымның өкілі болса, оның қанын жүктеген кісі отбасына құн төлеуі, һәм бір мүмін құлды азат етуі керек. Бұларға шамасы жетпеген кісі, Алланың алдында тәубесінің қабыл болуы, һәм күнәсін жуып шаюы үшін 2 ай қатарынан үзбей ораза ұстауы керек. Алла әлим, ниет пиғылдарыңды, жай күйлеріңді, һәм барлық нәрсені білетін шексіз ілім иесі. Хаким, әрісі мен әрбір үкімінде талай хикмет болған асқан даналық иесі. Ал енді, кім, бір мүмін екенін біліп тұрып, немесе мүмін болғаны үшін қасақана өлтірсе, оның ақиреттегі жазасы ішінде мәңгі бақи қалып, азап шегетін жаһаннам болмақ. Бұған қоса, Алла оған қаһарын төгіп, лағнет айтып, рахымынан аластатады, әрі ол үшін алапат азап әзірледі. Уа иман келтіргендер, Алла жолында жорыққа шыққанда, әрбір жағдайдың байыбына баруға тырысыңдар. Яғни, кімнің мүмін, кімнің кәпір екенін анықтаңдар, әр нәрсеге жіті қарап, әр мәселенің қыр-сырына әбден қанығыңдар. Өздеріңе бейбітшілік тілеп, мұсылманша сәлем бергенге, дүние тіршілігінің өткінші игілігіне, яғни, ол жаға қызығып, сен мүмін емессің деп айтпаңдар. Біліп қойыңдар, Алланың дәргейінде мол әрі сан алуан олжалар бар. Бұрынырақта өздеріңде сондай, яғни, исламнан, иманнан бейхабар едіңдер. Алла сендерді көптеген нығметке, соның ішінде иман нығметіне бөледі. Ендеше, әрбір жағдайдың байыбына барып, әрекет едіңдер. Шүбәсіз, Алла не істеп, не қойып жүргендеріңнен толық хабардар. Үзірлі болмаса да, қол қусырып үйлерінде отырған мүміндер мен малын да, жанын да аямай Алла жолында күресіп жүрген мүміндер тең емес. Алла малын да, жанын да қиып, хақ жолда күресіп жүрген мүміндерді қол қусырып қарап отырған мүміндерге қарағанда, дәреже жағынан артық әрі жоғары етті. Негізінен, Алла 2 топқа да игілік мекені жәннатты уәде етті. Әйтсе де Алла өзінің жолында күрескерлерді қол қусырып қарап отырғандарға қарағанда әлде қайда артық көріп, зор сый сияпатқа бөледі. Сондай-ақ, әрбір күрескерге сіңірген еңбегі мен ниетіне қарай, өз тарапынан жоғары шендер мен мәртебелер беріп, ерекше кешірім мен мейірімге бөледі. Алла ғафур, құлдары қанша жерден ауыр күнәға батса да, тәубесіне келген жағдайда өте кешірімді. Рахим, әсіресе мүмін құлдарына
ерекше мейірімді. Өлім періштелері мүміндермен бірге хижрет етуге шамалары жете тұра, мүшріктердің арасында қалып, Аллаға серік қосып, өз-өздеріне қиянат жасағандардың жанын аларда, қандай іспен шұғылдандыңдар деп сұрағанда, олар, біз бұл жерде хақ діннің талаптарын орындай алмаған, мүшріктерден қысым көрген бейшара жандар едік дейді. Сонда періштелер, әйтсе де, Алланың жері кең емес педі? Қоныс аударам десеңдер, сендерге қой деген кім бар деп айтады. Міне, ондайлардың түбінде барып паналайтын жері жаһаннам болады. Ол қандай жаман барар жер, қандай жаман ақырғы тұрақ еді. Ал енді, иманын мүмкіндігінше сақтаумен қатар, қылар айла амалы болмаған, һәм бас сауғалап, басқа жерге қоныс аударудың жолын табалмаған, сондай-ақ, өздеріне хақ дін жетпегендіктен иманнан, исламнан бейхабар болған, шын бейшара, қауқарсыз ерлер мен әйелдердің және бала-шағаның жөні бөлек. Бәлкім, Алла оларды жауапқа тартпай-ақ кешірер. Шүбәсіз, Алла афу, құлдарына үнемі кеңшілік, жеңілдік жасаушы, һәм ғафур, құлдары қанша жерден ауыр күнәға батса да, тәубелеріне келген жағдайда өте кешірімді. Кім-де-кім Алла жолында хижрет етіп, қоныс аударса, жер бетінде көптеген қоныс тебер берекелі тұрақ тауып, молшылыққа кенеледі. Ал кім-де-кім Аллаға және Расулына қауышу, яғни олардың разылығына бөлену ниетімен қоныс аудару үшін, дінсіздер жайлаған жердегі үй жайын тастап жолға шығып, жол жөнекей ажалы жетіп өлсе, шүбәсіз, оның сауабын бір Алланың өзі береді. Алла ғафур, құлдары қанша жерден ауыр күнәға батса да, тәубелеріне келген жағдайда өте кешірімді. Рахим, әсіресе, өзіне мойын сұнғыш, мүмін құлдарына ерекше мейірімді. Уа мүміндер, сапарға, әсіресе жорыққа шығып, еңку-еңку жер шалғандарыңда, күпірлік қылғандардың қастық істеуінен, тұтқиылдан шабуыл жасауынан қорықсаңдар, намазды қысқартып оқығандарың үшін күнә арқаламайсыңдар. Шүбәсіз, кәпірлер сендерге анық дұшпан, сондықтан сендерге ойламаған жерден қастық істеуі бек мүмкін. Уа Мұхаммед, жорыққа шыққанда, кәпірлердің қастық істеуінен қауіптенген мүміндермен бірге болып, оларға намаз оқытсаң, алдымен, олардың бір бөлігі сенімен бірге қаруларын асынған күйде намазға тұрсын. Ал екінші топ қарауылда тұрсын. Алғашқы жамағат сәждеге бас қойып, бірінші рәкатты бітірген бойда, дұшпанды қарауылдау үшін арттарыңа өтсін. Содан кейін, намаз оқымаған екінші топ келіп, сенімен бірге намазға тұрсын. Олар да сақтық қылып, қаруларын тастамасын. Өйткені, кәпірлер сендерді қару жарақсыз, һәм сауыт саймансыз болған күйде бас салып, бір демде жойып жіберуді көксейді. Ал егер жауын шашынның кесірінен әуре сарсаңға түсетін болсаңдар, немесе сырқаттанып қалсаңдар, намазға тұрғанда қару жарақтарыңды жерге қойғандарың үшін күнә арқаламайсыңдар. Сонда да сақ болыңдар. Шүбәсіз Алла кәпірлерді қор қылатын азап әзірлеп қойды. Намазды өтегеннен кейін, түрегеп тұрып, отырып, немесе бір бүйірлеп жамбастап жатып, тіпті соғыс жағдайында болса да, Алланы еске алыңдар. Жорық тамамдалып, немесе үрейлерің сейіліп, қауіпсіз жағдайда болғандарыңда, намазды кемеліне жеткізіп, үзбей, әрі уақытлы оқыңдар. Шүбәсіз, намаз мүміндерге белгілі уақыттарда, яғни әр намаз өз уақытында өтелсін деп парыз етілді. Өздеріңмен соғысып жатқан дұшпан қауымының ізіне түсіп, оларды тықсыруға келгенде бір сәтке де босаңсымаңдар. Егер сендер
дұшпанмен соғысқанда азап шегіп қиналсаңдар, олар да дәл өздеріңдей азап шегіп қиналады. Яғни олар да өздеріңдей ет пен сүйектен жаралған, олар да өледі, олар да жараланады, қиналады. Алайда сендер Алладан олар үміт етпейтін көптеген игіліктерді үміт етіп күтесіңдер. Сендердің артықшылықтарың сонда. Шүбәсіз, Алла әлим, әр пендесінің жай-күйін жақсы білетін шексіз ілім иесі, хаким, әр ісі мен әрбір үкімінде талай хикмет болған асқан даналық иесі. Уа Мұхаммед, біз саған осынау кітапты адамдар арасында Алланың өзіңе нұсқап көрсеткеніндей үкім жүргізіп, билік айтуың үшін титтейді күмәнға жол бермейтін ақиқаттың нақ өзі етіп түсірдік. Ендеше, кінәлі мен кінәсізді әбден анықта, опасыз сатқындарға жәрдемші де, олардың сөзін сөйлейтін қорғаушы да болма. Алладан кешірім тіле. Өйткені Алла ғафур. Құлдары қанша жерден ауыр күнәға батса да, тәубелеріне келген жағдайда өте кешірімді. Рахим, әсіресе мүмін құлдарына ерекше мейірімді. Өз-өзіне опасыздық жасап, хақ жолдан адасып жүргендерге бола таласып тартыспа, олардың сөзін сөйлеме. Шүбәсіз, Алла опасыздық һәм күнә жасауда тым шектен шыққандарды жақсы көрмейді. Олар істеген опасыздықтар мен күнәләрін елден, адамдардан жасыруға тырысады да, Алланың соның бәрін көріп тұрғанын мүлдем ескермейді. Әйтсе де олар түнделетіп, Алла разы болмайтын өтірік айтуды, жала жабуды, опасыздық жасауды, сондай-ақ ақиқатты бұрмалауды сөз қылып, әр қилы қитұрқы жоспарлар құрып жатқанда, Алла олардың басы қасында еді. Алла олардың не істеп, не қойып жүргенін бәрін естіп көретіндігімен, шексіз ілімі һәм құдіретімен толық қамтып білуші. Егер сендер бұл дүниеде солардың сөзін сөйлеп, солар үшін таласқа түстіңдер делік. Ал енді қиямет күні Алланың алдында олардың сөзін кім сөйлейді? Немесе оларға кім қамқор, әрі кепіл болып, солар үшін жауап береді? Ал енді кім-де-кім жамандық жасаған соң, немесе күнәға батып, өз-өзіне қиянат жасағаннан кейін Алладан кешірім тілесе, Алланың ғафур, құлдары қанша жерден ауыр күнәға батса да, тәубелеріне келген жағдайда өте кешірімді. Рахим, әсіресе тәубеге келіп, өзіне бет бұрған мүмін құлдарына ерекше мейірімді екенін көреді. Ал кім-де-кім жамандық жасағаннан кейін тәубе етпей сол күйі күнә арқаласа, шүбәсіз, сол күнәні өз зиянына арқалаған болады. Алла әлим, бәрін білетін шексіз ілім иесі. Алла хаким, әр ісі мен әр үкімінде талай хикмет бар, асқан даналық иесі. Сондай-ақ, кім-де-кім кішігірім күнә істеп, немесе кісі ақысына қатысты ауыр күнә істеп, кейін оны бейкүнә біреуге жаба салса, шүбәсіз, жала жапқан һәм анық әрі үлкен күнә арқалаған болады. Уа Мұхаммед, егер Алланың саған деген шексіз шарапаты болмағанда, олардың бір тобы сені үкім шығару мәселесінде шалыс басқызудың амалын ойлаған еді. Алайда олар біреуді адастырамыз деп жүріп, түбінде өздері ғана адасады, һәм саған ешқандай да зиян тигізе алмайды. Өйткені Алла саған тура жолға бастайтын кітап пен хикметті түсірді, һәм білмегеніңді үйретті. Міне осылар тұрғанда, олар сені қалай шалыс басқызып, саған қалай зиян келтіреді дейсің? Уа Мұхаммед, Алланың өзіңе нәсіп еткен игілігі мен шарапаты шынымен шексіз болды. Олардың күңкілдерінің, оңаша бас қосқан құпия жиналыстарының көбінде қайыр жоқ. Алайда, мұқтаждарға садақа беруді, ізгілікті, жақсылық жасауды
және араздасқан адамдардың арасын жарастыруды бұйыратындардың оңаша бас қосып, өзара кеңес құрғанының жөні бөлек. Кім мұны Алланың разылығына бөленуді қалап істесе, оны зор сауапқа, сый-сияпатқа бөлейміз. Ал кім тура жол өзіне анық айқындалғаннан кейін, Алла елшісіне қарсы келіп, мүміндердің жолынан өзге, яғни теріс жолдарға түсетін болса, онда оны бет бұрған жағына бағыттаймыз. Өз қалауымен түскен теріс жолда сол күйі қалдырамыз. Һәм жаһаннамға тастаймыз. Ол қандай жаман ақырғы тұрақ. Алла өзіне серік қосқанды әсте кешірмейді. Ал одан өзге күнәләрді істеген құлдарынан қалағанын кешіреді. Кім Аллаға өзгелерді серік етіп қосса, шүбәсіз, хақ жолдан мүлдем алыстап, қатты адасқаны. Олар, яғни Мекке мүшриктері, Алланы былай қалдырып, әйел атауларымен аталатын бір қатар меңіреу пұттарға жалбарынып, сыйынады. Сөйтіп олар көпірлікте қасарысқан шайтанға жалбарынып, сыйынған болады. Сол шайтанға Алланың лағнеті жаусын. Кезінде ол Аллаға: ант етемін, сенің құлдарыңнан өзіме тиесілі үлесімді алмай қоймаймын. Ант етемін, оларды тура жолдан тайдырамын, һәм оларды қол жетпеске ұмтылдырып, жеткізбейтін желік үмітпен алдаймын. Сондай-ақ олар менің бұйыруыммен пұттарға арнап құрбан шалу үшін өздеріне харам етілген малдардың құлағын кесіп, ен салатын, әрі Алланың жаратқанын өзгертетін болады деп ант су ішті. Ендеше кім Алланың орнына шайтанды дос тұтса, шүбәсіз анық зиянға ұшырағаны. Алайда шайтан адамдарға еш нәрсені күштеп істете алмайды. Ол адамдарға тек құрғақ уәде береді, һәм жеткізбейтін желік үмітпен алдайды. Шайтан оларды тек алдап соққаннан басқа қай бір жетіскен уәде береді дейсің. Міне сол шайтанның да, оған алданып, сағым қуған бейбақтардың да ақыр соңында барып, паналайтын жері жаһаннам. Әрі олар ол жерден құтылудың ешбір жолын да, амалын да таба алмайды. Ал иман келтіріп, игілікті істер істегендерді ішінде мәңгі қалып, бақытты өмір сүретін, жайқалған жасыл бауларының арасынан, және зәулім сарайларының түбінен өзендер ағып жататын жәннат бақшаларына кіргіземіз. Бұл Алланың хақ уәдесі. Алладан асқан шыншыл бар ма? Алланың хақ уағдасы болған осынау жұмаққа кіру мәселесі сендер қиялдағандай, немесе кітап иелері қиялдағандай емес. Алланың алдында барлық адам һәм барлық қауым бірдей. Ақиқат біреу ғана. Кім жамандық жасаса, жазасын тартады. Әрі Алладан басқа өзін жазадан құтқаратын қамқор дос та, қол ұшын берер медеткер де таба алмайды. Мейлі ер, мейлі әйел болсын, кім кәміл мүмін ретінде Алла бұйырғандай түзу, пайдалы, және өзін һәм қоғамды түзетуге бағытталған игілікті істер істесе, міне солар жұмаққа кіреді. Әрі мысқалдайда әділетсіздікке ұшырамайды, игілікті істер істеп, жан тәнімен бір Аллаға тәслім болған, және жалған сенімдерден арылып, пәк жүрек, таза ниетпен бір Аллаға ғана иман келтірген күйде, Ибрахимнің хақ дініне ерген адамның ұстанған дінінен артық дін бар ма? Алла Ибрахимді сырлас дос тұтқан еді. Күллі аспан әлеміндегі һәм жердегі барлық нәрсе бір Аллаға тиесілі. Алла шексіз ілімі һәм құдіретімен барлығын толық қамтушы. Уа Мұхаммед, олар сенен
әйелдер жайлы пәтуа сұрайды. Былай деп айт: олар жайлы пәтуаны Алла сендерге Құранда беруде. Сондай-ақ сендерге осынау кітапта мәһрін бермей-ақ, некелесіп алғыларың келген жетім әйелдерге, әлжуаз, бейшара балаларға және жетімдерге әділ болуларың керектігі жайлы үкімдерді қамтыған аяттар оқылуда. Естеріңде болсын. Кімге қандай жақсылық жасасаңдар, шүбәсіз, Алла оны біледі. Егер қандай да бір әйел күйеуінің өзіне салқын қарап, жұбайлық міндеттерін лайықты түрде орындамауынан немесе өзінен сырт айналып кетуінен қорықса, онда бір амалын тауып, екеуі өзара келісімге келу арқылы жарасатын болса, яғни әйелі күйеуінің көңілін табу мақсатында алған мәһрінен яки өзіне тиесілі басқа да дүниеден күйеуіне тарту таралғы берсе, немесе басқа да жақсылықтар жасаса, мұны істеген әйел де, әйелінің бергенін алған ер адам да, екеуі де күнә арқаламайды. Өзара келісімге келіп жарасу қайырлы іс. Задында нәпсі атаулының бәрі сараң һәм өзімшіл келеді. Ендеше, ей ер адамдар, егер өзімшілдікке салынбай, әрдайым Алланы көріп тұрғандай немесе оның өздеріңді үнемі бақылап, көріп тұратынын біліп, игілікті істер істеңдер. Әсіресе, әйелдеріңнің хақсын беру мәселесінде тақуалық танытсаңдар, біліп қойыңдар. Алла не істеп, не қойып жүргендеріңнен толық хабардар. Уа ер адамдар, қанша жерден тырысып бақсаңдар да, әсіресе жақсы көру, ұнату сынды, пенденің ырқына көнбейтін, жүректегі сезімдер тұрғысынан алғанда, әйелдеріңнің бәрін бірдей жақсы көріп, бәріне бірдей әділ бола алмайсыңдар. Ендеше, әйелдеріңнің біреуіне ғана көңіл бөліп, енді бірін, тірі жесір етіп, жіпсіз байлап, екі ортада қалдырмаңдар. Егер әйелдеріңмен әрдайым мәмілеге келіп, араларыңдағы келіспеушіліктерді әділ шешіп отырсаңдар, һәм әйелдеріңе әділетсіздік жасаудан барынша сақтанып, тақуалық жолын таңдасаңдар, шүбәсіз, Алла ғафур. Құлдары қанша жерден ауыр күнәға батса да, тәубелеріне келген жағдайда өте кешірімді. Хаким, әсіресе мүмін құлдарына ерекше мейірімді. Ал егер ерлі зайыптылар жарасып өмір сүруге қанша тырысып баққанымен еш нәтиже шығара алмай, ақыры ажырасатын болса, онда екі жақта жалғыз қалып, таршылық көреміз деп уайым жемесін. Алла олардың екеуін де кеңшілігіне бөлеп жарылқайды, бір-біріне кіріптар етпейді. Алла уасиғ, өте кең, хаким, әр ісі мен әрбір үкімінде талай хикмет болған асқан даналық иесі. Күллі аспан әлеміндегі һәм жердегі барлық нәрсе бір Аллаға тиесілі. Расында, біз сендерден бұрын иләһи кітап алған кітап иелеріне де, сендерге де Аллаға қарсы келіп асы болудан барынша сақтанып, тақуалық аясында өмір сүріңдер деп бұйырған едік. Ал егер соған қарамастан, Алланы танымай күпірлік қылсаңдар, біліп қойыңдар. Күллі аспан әлеміндегі һәм жердегі барлық нәрсе шүбәсіз бір Аллаға тиесілі. Алла ғани, бар байлықтың иесі, еш нәрсеге, ешкімге әрі ешкімнің құлшылығына да, шүкіршілігіне де мұқтаж емес. Халид, бар мадақ пен мақтауға әбден лайық. Күллі аспан әлеміндегі һәм жердегі бар нәрсе бір Аллаға тиесілі. Алла өзіне арқа сүйеп, сенім артқан құлдарына қамқоршы һәм сенімді өкіл ретінде әбден жеткілікті. Уа адамзат, егер Алла қаласа, бәріңді ізім ғайым жоқ қылып, жер бетіне басқаларды әкелер еді. Бұған Алланың құдіреті толық жетеді. Кім-де-кім бұл дүниенің қызығы мен нығметін қаласа, біліп қойсын, бұл дүниенің де, ақыреттің де бар қызығы мен нығметі Алланың дәргейінде. Алла сәмиғ, бәрін естуші, басир, бәрін көруші, яғни құлдарының айтқан сөздері мен
істеген істерінің бәрін естіп көріп тұрады. Уа иман келтіргендер, Алла разылығы үшін куәлікке жүргенде, тіпті өздеріңнің, ата-аналарыңның және туған туыстарыңның зиянына болса да, қарағылды қақ жарған әділ болыңдар. Біреуге жақтасып, немесе қарсы куәлік еткендеріңде, мейлі бай, мейлі кедей болсын, туралықтан таймаңдар. Өйткені, Алла байға да, кедейге де, сендерден әлде қайда жақын, яғни екеуінің де жай күйін сендерден анағұрлым жақсы біледі. Сондықтан да, нәпсіге еріп, әділдіктен ауытқып кетпеңдер. Егер куәлікке тартылғандарыңда, тілдеріңді шайнап, мінгірлеп, дұрыс куәлік етпесеңдер, немесе куәлікке жүріп, шындықты айтудан бастарыңды ала қашатын болсаңдар, біліп қойыңдар, Алла сендердің не істеп, не қойып жүргендеріңнен толық хабардар. Уа иман келтіргендер, Аллаға, пайғамбарына, һәм пайғамбарына бірте-бірте түсірген кітапқа, сондай-ақ бұрын түсірген иләһи кітаптарға лайықты түрде иман келтіріңдер. Кім-кім Аллаға, періштелеріне, кітаптарына, пайғамбарларына және ақирет күніне иланбай күпірлік қылса, онда шүбәсіз хақ жолдан мүлдем алыстап, қатты адасқан болады. Расында иман келтіріп, содан кейін күпірлік қылып, содан соң қайта иман келтіріп, кейін қайтадан күпірлік қылып, кейіннен күпірлігін одан сайын арттыра түскендер бар ғой. Алла оларды әсте кешірмейді, һәм еш уақытта тура жолға салмайды. Ондай екі жүзділерді жан төзгісіз азаппен сүйіншіле. Олар мүміндерді былай қалдырып, кәпірлерді дос тұтады. Сонда олар, кәпірлермен бірге болып, үстемдік пен ұлылыққа қол жеткіземіз дей ме? Шынтуайтында, бар үстемдік пен ұлылық бір Аллаға тиесілі. Алла сендерге кітапта мынадай үкім түсірген еді. Егер әлдекімдердің Алланың аяттарына сенбей, мазаққа айналдырып отырғанын естісеңдер, олар басқа әңгімеге көшпейінше қастарында отырмаңдар. Ал егер түк болмағандай отыра берсеңдер, демек сендер де солар сияқтысыңдар. Шүбәсіз, Алла екі жүзділер мен кәпірлердің бәрін жаһаннамға жинайды. Екі жүзділер сендерді бір бәлеге ұшыраса екен деп, сырттай бас бағып бақылап отырады. Егер Алла сендерге жеңіске жетуді нәсіп етсе, олар, біз де сендермен бірге емес педік дейді. Ал егер жеңіс кәпірлерге бұйыра қалса, оларға барып, біз мұсылмандарға қосылмай іштен шалу арқылы, сендерге қолдау көрсетіп, осынау жеңіске елеулі үлес қоспап педік, сендерді мүміндерден қорғамап педік деп міндетсінеді. Алла қиямет күні араларыңда әділ билік айтып, өз үкімін шығарады. Сондай-ақ Алла кәпірлердің мүміндерден үнемі үстем болуына жол бермейді. Ақтық жеңіс пен үстемдік мүміндердің еншісінде болады. Расында, екі жүзділер сырттай мұсылман болып көрініп, өздерінше Алланы алдаймыз деп ойлайды. Алайда Алла олардың сазайын бірден бермей, ақиретте оңдырмай жазалау арқылы өздерін алдап соғады. Олар намазға тұрғанда, кежегесі кейін тартып, еріншектеп әрең тұрады, һәм құлшылықты мүміндерге көз қылып жасайды. Сондай-ақ, Алланы өте аз еске алады. Олар екі арада, мұсылмандар мен кәпірлердің арасында жағымпазданып жүреді. Не мыналарға қосылмайды, не аналарға қосылмайды. Алла қайсы бір құлын өзі тілеп алған теріс жолға салып адастырса, сен оған әсте күпірліктен құтылатын жол тауып бере алмайсың. Уа иман келтіргендер, мүміндерді былай қалдырып, кәпірлерді сырлас, дос тұтпаңдар. Әлде сондай ақымақтық істеп, Аллаға өздеріңнің екі жүзді екендеріңді көрсететін, өздеріңе қарсы айқын әрі бұлтартпас дәлел келтірейін деп бедіңдер. Шүбәсіз, екі жүзділер тозақтың ең төменгі қабатында. Оларға қол ұшын беріп, тозақтан құтқаратын бірде-бір медеткер таба алмайсың. Алайда,
шынымен тәубеге келу арқылы, Аллаға бет бұрып, толық түзіліп, Алланың дінін мықтап ұстағандардың, сондай-ақ бар ықыласымен құлшылық етіп, Аллаға шынайы құл болғандардың жөні бөлек. Міне солар, мүміндермен бірге, күндердің күнінде Алла мүміндерді үлкен сый сияпатқа бөлейді. Сендер Аллаға шүкіршілік білдіріп, иман келтіресіңдер. Алла сендерді азаптап қайтеді. Алла шәкир, өзіне шүкіршілік еткендердің қарымын еселеп қайтарып, қисапсыз нығметке, мол сауапқа бөлеуші. Һәм алим, барлық нәрсені, құлдарының жай күйін жақсы білетін шексіз ілім иесі. Алла ашық айтылған, көңілге дақ түсіретін ауыр сөзді еш ұнатпайды. Тек жазықсыз жапа шеккен адамның ашынғаннан айтқан сөзінің жөні бөлек. Алла сәмиғ, айтылған сөздің бәрін естуші. Алла әлим, кімнің не айтып, не қойғанын, қандай ниетпен айтқанын жақсы білетін шексіз ілім иесі. Қандай да бір жақсылықты жария істесеңдер де, жасырын істесеңдер де, немесе өздеріңе істелген жамандықты есесін қайтаруға шамаларың жете тұра, кешетін болсаңдар, біліп қойыңдар. Алла афу, құлдарының өзіне қатысты жасаған күнәләрінің көбін бірден кешіретін өте кешірімді. Һәм қадир, жазаға лайық болған әрбір күнәһардың сазайын беруге, құдіреті толық жететін өте құдіретті. Расында, жазаға лайық болғандар Аллаға және пайғамбарларына күпірлік қылады. Аллаға сенеміз деп айтқанмен, пайғамбарларының кейбірін мойындамай, Алла мен пайғамбарларын бір-бірінен бөліп жаруды көксейді. Һәм пайғамбарлардың кейбіріне сенеміз, кейбірін мойындамаймыз деп, иман мен күпірлік арасында бір жол ұстанғысы келеді. Міне солар нағыз кәпірлер. Біз кәпірлер үшін оларды қор қылатын азап әзірледік. Аллаға һәм пайғамбарларына иман келтіріп, оларды бір-бірінен бөліп жармай, бәріне бірдей иман келтіргендердің тиісті сый сияпатын алдағы уақытта Алланың өзі береді. Алла ғафур, өте кешірімді, рахим, әсіресе мүмін құлдарына ерекше мейірімді. Уа Мұхаммед, кітап иелері сенен мұғжиза ретінде өздеріне көктен бір кітап түсіруді сұрайды. Олардың мұндай орынсыз тілектеріне таңырқама, өйткені олар кезінде Мұсадан одан да зорын сұрап, бізге Алланы ашық көрсет деген еді. Сонда осынау қиянаттары, күнәлары себепті тас төбелерінен жай түскен еді. Олар мұнымен қоймай, өздеріне ақиқатты көрсететін айқын дәлелдер келгеніне һәм бір талай мұғжизалар көрсетілгеніне қарамастан, әшекей бұйымдарынан бұзаудың мүсінін жасап алып, соны тәңір тұтты. Алайда біз, соған қарамастан, тәубелерін қабыл етіп, олардың бұл қылықтарын да кештік. Сондай-ақ, Мұсаға Тәуратты түсіріп, анық дәлелмен үстемдік нәсіп еттік. Тәуратты мықтап ұстануға қатысты, олардан берік уағда алу үшін, Тур тауын түбімен қопарып алып, төбелеріне төндірген едік. Шөл далада босып, қаңғырып жүргендерінде, тұрақ тебетін құтты мекенге бағыттап, қаланың қақпасын кіргенде, сәждеге жығылған күйде, Алладан кешірім тілеп кіріңдер деп бұйырған едік. Сондай-ақ оларға сенбі күніне қатысты иләһи тыйымға немқұрайлы қарап шектен шықпаңдар дедік. Сөйтіп олардан осыған және басқа да маңызды мәселелерге қатысты жауапкершілігі тым ауыр, берік уәде алдық. Міне сондықтан бастарына не келсе де, соған алдымен өздері кінәлі. Берген уәделерінде тұрмағандықтан, Алланың аяттарын жоққа шығарып, күпірлік қылғандықтан, пайғамбарларды нақақтан нақақ өлтіргендіктен, және пайғамбарларына біздің жүрегіміз қаптаулы, яғни иманға, ақиқатқа жабық деп айтқандықтан, бәледен көз ашпауда.
Шындығында, күпірлікте қасарысқандықтан, Алла олардың жүрегін мөрлеп тастаған. Сондықтан олардың бірең сараңы болмаса, басым көпшілігі иман келтірмейді. Сондай-ақ күпірлікте қасарысқандықтан, және Мәриямға сұмдық жала жапқандықтан, һәм олардың Алланың елшісі Мәриям ұлы Иса Мәсіх жайлы, біз оны өлтірдік деп мақтанғандықтан, Алла оларға қаһарын төгіп, жүректерін иман кірмейтіндей етіп, мөрлеп тастады. Алайда олар оны өлтіре де алмады, айқышқа керіп аса да алмады. Бірақ олардың көзіне солай көрінді. Негізінен өлтірілген басқа біреу еді. Расында, Иса жайлы таласып тартысқандардың да бұл мәселеде күмәндары жоқ емес. Олардың бұл мәселеде нақты білімі жоқ. Тек ой жорамалға сүйенеді. Анығында, олар оны өлтіре алмады. Алайда, Алла оны өз дәргейіне көтеріп әкетті. Шүбәсіз, Алла азиз, бәрінен үстем, һәм ұлы, хаким. Әрісімен әрбір үкімінде талай хикмет болған асқан даналық иесі. Кітап иелерінің қайсы бірі болмасын, өлместен бұрын оған тиісінше иман келтіреді. Алайда бұл иманның оларға пайдасы болмайды. Өйткені Иса қиямет күні оларға қарсы куәлікке жүреді. Яһудилердің істеген зұлымдықтары һәм ел жұртты Алланың хақ жолынан қақпайлағандықтары себепті оларға бұрын адал болған бір қатар таза нығметтерді харам еттік. Сондай-ақ, өздеріне тыйым салынса да, өсім алғандықтары және елдің мал пұлын арам жолмен жегендіктері үшін де оларға кейбір нығметтерді харам еттік. Һәм олардың арасындағы кәпірлер үшін жан төзгісіз азап дайындап қойдық. Алайда, олардың арасындағы ілімде тереңдегендер мен шынайы мүміндер саған түсірілген Құранға һәм өздерінен бұрын түсірілген иләһи кітаптарға иман келтіреді. Міне солар намазды кемеліне жеткізіп, үзбей, әрі уақытлы оқитындар. Зекетті толық беретіндер, сондай-ақ Аллаға һәм ақирет күніне сенетіндер. Міне соларды жақында үлкен сый-сияпатқа бөлейміз. Біз Нұхқа һәм одан кейінгі пайғамбарларға уахи түсіргеніміздей, саған да уахи түсірдік. Сондай-ақ Ибрахимге, Исмайылға, Исхаққа, Яқубқа және оның ұрпақтарынан Яһуди тайпаларына жіберілген пайғамбарларға, Исаға, Аюбке, Юнусқа, Харунға және Сүлейменге де уахи түсірдік. Дәуітке де уахи түсіріп, Забурды бердік. Сондай-ақ бұдан бұрын өзіңе жай күйлерін баяндап берген пайғамбарларымызға уахи түсіргеніміздей, жай күйлерін саған баяндамаған басқа да көптеген пайғамбарларымызға да аян беріп, уахи түсірдік. Һәм Алла Мұсамен арнайы тілдесті. Осынау пайғамбарлардан кейін, адамдардың Аллаға айтар уәжі болмас үшін, барлық пайғамбарларды, ізгі жандарды жұмақпен сүйіншілеуші және қасарыспа кәпірлерге ақиреттегі азаптың тым ауыр екенін айтатын ескертуші ретінде жібердік. Алла азиз, бәрінен үстем, ұлы, һәм хаким. Әрісімен әрбір үкімінде талай хикмет болған асқан даналық иесі. Уа Мұхаммед, адамдар сенсе де, сенбесе де, Алла саған түсіргендерінің хақ екендігіне өзі куә болады. Оны саған өзі ілім негізінде түсірді. Бұл ақиқатқа періштелер де куә болуда. Анығында, әр ақиқатқа бір Алланың куәлігі жеткілікті. Ендеше, өзіңе түскен осынау ақиқаттарды мойындамай, күпірлік қылған, һәм ел жұртты Алланың ақ жолынан қақпайлайтындар, шүбәсіз, ақиқаттың ауылынан мүлдем алыстап, қатты адасқан болып табылады. Күпірлік қылғандар және өзгелерді тура жолдан қақпайлау арқылы
қиянат жасағандар бар емес пе? Міне соларды Алла әсте кешірмейді, және жолға салмайды. Оларды тозақтың жолына ғана салады. Олар онда мәңгі бақи қалады. Бұл Алла үшін бұйым емес. Уа адамдар, Алла елшісі сендерге Раббыларыңнан хақты, ақиқатты жеткізді. Ендеше оған иман келтіріңдер. Солай істегендерің өздерің үшін жақсы болмақ. Егер ақиқатқа сенбей, күпірлік қылсаңдар, онда біліп қойыңдар. Алла сендердің имандарыңа да, құлшылықтарыңа да мұқтаж емес. Өйткені күллі аспан әлеміндегінің, һәм жердегінің бәрі бір Аллаға тиесілі. Алла алим, бәрін білетін, шексіз ілім иесі, хаким. Әрісімен, әрбір үкімінде талай хикмет болған, асқан даналық иесі. Әй кітап иелері, діндеріңде шектен шықпаңдар, және Алла хақында ақиқаттан өзгені айтпаңдар. Мәриям ұлы Иса Мәсіх тек Алланың елшісі, әрі Мәриямға тастаған сөзі ғана, сондай-ақ ол Алладан келген рух. Ендеше Аллаға һәм пайғамбарларына иман келтіріңдер. Құдай үшеу деп айтпаңдар. Өздеріңе жақсылық тілесеңдер, олай айтуды доғарыңдар. Алла жалғыз Құдай. Ол мінсіз, оның баласы болуы мүмкін емес. Күллі аспан әлеміндегі һәм жердегі барлық нәрсе бір өзіне тиесілі. Өкіл ретінде Алла жеткілікті, яғни Алла жаратуда, жаратқандарын жүйеге салуда, һәм басқаруда ешқандай өкілге мұқтаж емес. Мейлі Иса Мәсіх болсын, мейлі Аллаға ең жақын періштелер болсын, Аллаға құл болуды ар көріп, құлшылық етуден қашпайды. Кім-де-кім оған құл болуды ар көріп, құлшылық етуден қашса, әрі тәкаппарланса, біліп қойсын. Жақында Алла олардың барлығын жауапқа тарту үшін дәргейіне жинайды. Алла иман келтіріп, игілікті істер істегендердің сауабын толық береді. Тіпті шексіз шарапатымен, қарымдарын артығымен қайтарады. Алла құлшылық етуді ар көріп, тәкаппарланғандарды жан төзгісіз азапқа салып жазалайды. Сонда олар Алладан басқа өздеріне қорған болар, бірде-бір дос та, қол ұшын берер медеткер де таба алмайды. Уа адамдар, шүбәсіз сендерге Раббыларыңнан айқын да нақты дәлел келді, һәм сендерге бәрін анық көрсететін, жолдарыңды жарық ететін нұр түсірдік. Аллаға иман келтіріп, одан бір сәтке де ажырамағандарды Алла өзінің шексіз мейірімі мен шарапатына бөлейді, және өзіне төтесінен жеткізетін тура жолға салады. Уа Мұхаммед, олар сенен артында әкеде, балада қалмаған марқұм жайлы пәтуа сұрайды. Оларға былай айт: Алла сендерге артында әкеде, балада қалмаған марқұмның мұрасы жайлы мынадай үкім айтады. Артында бала қалмаған, яғни әкесі де өзінен бұрын қайтыс болған, ер кісі қайтыс болып, артында туған, немесе бір әкеден жалғыз қарындасы яки әпкесі қалса, қалдырған мұрасының тең жартысы соған тиесілі. Ал қалған жартысы әпкесі жағынан жақындарына тиесілі. Ондай жақындары болмаған жағдайда қалған мұра түгелдей қарындасына тиесілі болады. Ал керісінше, оның туған немесе бір әкеден жалғыз қарындасы яки әпкесі артына бала қалдырмай дүниеден озса, қалдырған мұрасын бір өзі иемденеді. Егер марқұмның артында туған немесе бір әкеден екі қарындасы яки екі әпкесі қалса, олар бауырларынан қалған мұраның 3/2 бөлігін алады. Ал егер марқұмның артында туған немесе бір әкеден бауырлары мен әпке қарындастары қалса, мұндай жағдайда еркек кіндік мұрагерге әйелден 2 есе көп үлес тиеді.
Мұра мәселесінде шатасып, қателік жасамауларың үшін Алла сендерге міне осы үкімдерді бүге-шүгесіне дейін ашық баяндады. Алла барлық нәрсені білетін, шексіз ілім иесі.